Оңтүстік Қазақстан облысындағы су тапшылығын біршама азайту үшін көктемгі еріген қардан жиналған қалдық сулар пайдаланылмақ. Сайсалаға жиналған көлшіктегі сулар сорғы арқылы каналға құйылып, егін алқаптарына жеткізіліп отыр. Осы мақсатта арнайы жоба да жасалды. Бағдарламаны жүзеге асыру үшін республикалық бюджеттен 740 миллион теңге бөлінген. Бұл қаржыға сорғы орнатылып, арық атыздардың табаны тазартылмақ. Бұл туралы мақтааралдық диқандармен жүздескен су ресурстары комитетінің төрағасы Ислам Әбішев мәлімдеді. Мырзашөлдік диқандар бірнеше жылдан бері ағын су тапшылығын сезініп келеді. Өйткені үш мемлекеттің аумағынан өтетін Достық каналындағы су мақтаға қажет кезінде жетпей қалады. Былтыр 50 мың гектардан астам алқаптағы егінге су толық жетпеген. Ауданда жалпы 136 мың гектар суармалы жер бар, оның 86 мыңы тәуелсіздік каналы арқылы суарылады. Ал қалғаны осы Достық каналына қарап отыр. Ағын судың түпкілі шешімі жеке меншіктен алу керек каналдан. Сөйтіп бұрынғы союз кезінде тазалау керек каналдан. Қамыс бәрі олай басып кеткен, бір метр су сыймайды, екі құлақ су жеткізе алмайды. Бұрын 1000 гектар су ішетіні. 2016 жылы су тапшылығы өте қатты сезілді. Мен айтқанымда 50 керекті судың 56 пайызын алдық біз. Енді ол деген айтып отырмын, сол су тапшылығының кесірінен біз осы 40 мың тоннадай ақ алтынды ала алмай қалдық. Достық каналынан су алатын жерлердің көлеміне қарай Өзбекстандық біздікіне болып, олардың 112 мың гектар, біздікі 136 мың гектар, соны пропорционалды түрде бөлу жөнінде келісімге келді. Бұрын олар біз өздерінің жаңағы гидропосттарына бізді жібермейтін тұғын, қазіргі келісім бойынша олар бізді ол гидропосттарына тексеру үшін, қадағалау үшін жіберетін сондай уағдаластыққа қол жеткізілді.